Ассалаумағалейкум, Керек арнасының көрермендері. Таңертең дұға оқисыз ба? Таңертеңгілік дұғаның сіздің өміріңізге қалай әсер ететінін білсеңіз, бір күнде болсын дұға оқуды тастамас едіңіз. Ерте тұрған еркектің ырысы артық демекші, таңертеңгі намаздағы береке секілді, дұғаның да шарапаты болады. Алла Тағала таңертеңгілік дұғаларымызды қабыл еткей. Ұйқыдан тұрғанымызға қуанып, Аллаға мадақ айтып, шүкіршіліктер жасауымыз міндетті. Ұйқы да бір өлім. Бізді оятқан Аллаға мадақтар болсын. Енді сіздерге таңертең ұйқыдан тұрғанда оқылатын дұғаны ұсынамыз. Әлхамдулиллахи әллази әхьяна бәдама әмәтана вә иләйхин нушур. Мағынасы: өлгеннен кейін қайта тірілткен Аллаға мадақ болғай. Өлгеннен кейін қайта тірілуіміз оған тән. Дұғаңыз қабыл болсын.